Hello everyone, барлықтарыңызға сәлем. Біз бүгін IELTS Academic Reading Flowchart Completion Questions'тарын қарастыратын боламыз. Міне, мынау Flowchart Completion Questions. Ең алдымен біз тапсырманы қараймыз, Тапсырмада бізде flowchart дегенбіз, міне мынау flowchart. Және осы flowchartты бізге толтыру керек. Көріп тұрғаныңыздай, мына жерде бірнеше сандар тұр, және де мына сандарда мына жерде сызықша тұр, осы сызықшарға сөздер жазу керекпіз. Ал енді тапсырманы тыңдайық, Complete the flowchart below. Берілген осы flowchartты толтырыңыздар. Choose no more than 3 words for each answer. 3 words, яғни 3 сөзден көп болмау керек, яғни мына жерге, мына жерлерге 3 сөзден артық сөздерді жазуға болмайды. Бір сөз жазсаңыз болады, енді мағынасына сәйкес 2, 3, бірақ 3 сөзден көп болмайды. Жалпы осы текстің атауы Method used by alcohol to preserve a cadaver. Мәйітті сақтауға арналған метод, алкор қолданылатын. Алкор жалпы ол компанияның атауы болу керек. Окей, енді бірінші сұрақтарды бір қарап шығайық, The process begins with the hope of bringing the person back alive in future. Яғни процестің атауын бастайды мына жерде. Екіншісі, The body is transferred on an ice bed and coated with. Okay, coated with, мынау сөз бізге керек. Transferred, coated with of ice дейді, Келесі, body supply restored through екінші фаза, үшінші фаза. Одан кейін, before the cells begins to die in the deceased body, they are preserved with the help of, осы сөз бізге керек. Төртінші, және де бесінші, unconventional method may be used because the patient is pronounced dead. The method now renders the patients prepare for бесінші стадия. Окей, ал енді біз текстті қарайық. Мына жердегі текстіміз бізде үлкен екен. Үлкен тексттерді қалай оқимыз, Бізге барлығын мұқият оқып шығуға уақытымыз жоқ. Себебі бізде уақытымыз аз, сол себепті бізге бірінші мынау сұрақтарға жауаптар қай абзацта бар екендігін білу үшін біз бірінші шолып кету керекпіз. Ол үшін мынау әр параграфтың бірінші сөйлемін және соңғы сөйлемін оқып шығу керек. Сонда мынау параграф не туралы екендігін, яғни әр параграф не туралы екендігін білетін боламыз. Біріншісі, Our bodies are designed for space travel. This piece of information comes as a jolt дейді. To fans, the warmest way, even we somehow manage, put yourself, жай жалпы информация. Мына жердегі жаңағы тапсырмада берілген бірінші, екінші, үшінші, төртінші фаза деген жоқ екен. Келесі, back in the 1970s, as a show called Time Sleep, the characters were shown to be frozen ice. Енді соңғы қай жерде, мына жерде. Some of the permissive chronics made untastable because in spite of these people with chronic disease, жай общая информация екен. Келесі үшінші параграфқа кетейік. Efforts to make the revival of the medical pronounced dead a possibility being undertaken by companies such as Alcor. Жаңағы Alcor толы уже айтылып жатыр екен. Мынау параграфқа біз мән беру керекпіз. Меніңше осы жерде жауаптар болу керек. Another heart resuscitator has the permission to use methods. Метод туралы айтып жатыр. Сол себепті мына жерде жауаптар болуы мүмкін. Окей? Келесі, this entire process is high risk with the reward being determined by meticulous work. Space Force, based in England, has been studying the possibility of sending жай ақпарат мына жерде жоқ ау деймін. They received grant from NASA, innovative advanced concepts to pursue research in what is known as phase деген сөз, мүмкін мына жерде нәрсе болу. For inducing transfer habitat for human stasis to space works. The certain position robotics жоқ, мына жерде жай ғана ақпарат екен, мына жерде жоқ. Why freeze the bodies? Cold reduces the rate of metabolism as a result. With a team, medical and space travel. Мына жерде жоқ ау деймін. Келесі, соңғы біздің параграфымыз One, the field of cryonics completely minds undergoing. Бізде болса жауап мынау мына жерде болу керек. Осы параграфта, және де мүмкін мынау параграфта. Ал енді сұрақтарымызды қарап шығайық, Сұрақтарды қарайық та тағы да.
The process begins неден басталады? With a hope. Бірінші мен сұрақтарға қарап отырмын, иә? The process begins with a hope of bringing the person back life in future. Begins with a hope. Неден басталады, иә? Okay. Неден басталу керек? Жаңа efforts to make the revival of the medical pronounced dead. Pronounced dead. Okay. Арғарай efforts are being once a person has been declared as dead. Міне, мына жерде бізде басталды, иә? Бірінші фаза қай жерден басталады? As dead. Яғни, біздің бірінші жауабымыз dead болу керек. The process begins a hope of bringing the dead person. Dead person. Яғни, басқа түспен жазып қойын. Dead person. Осыдан басталды, иә? Dead person. Келесі, the body is transferred on an ice bed and coated with ice. Енді ice деген сөздері керек бізге, иә? Келесі, alcoholcine begins the process of preserving the body. This is ice. Міне қараңыздар, ice деген сөз таптым. A bed of ice and covering the candle with... Естеңізде болса, жаңа сұрақта of ice болған. Яғни, біздің сөзіміз slurry болу керек, иә? Яғни, артиклін қалдырмаймыз, иә? Яғни, артиклмен бірге қолданамыз. Мына жерде жазамыз, иә? Яғни, мына жерде артикл тұр ғой, a slurry деп, иә? Дәл солай осы артиклмен бірге қолданамыз. Яғни, мына жерде біздің with a slurry of ice. Және де біздің тапсырмандағы бір айтылғаны, ол үш сөзден артық болмау керек. Ал a slurry деген бізде екі сөз, яғни барлығы сәйкес келіп тұр. Келесі. Body supply restored through. Body restored. Осыны қарау керек біз. Okay. Body restored through. Не арқылы? Бір нәрсе арқылы restored. Okay. Body, they use what is known as a heart lung resuscitator to get the blood pumping again. Міне, restored, pumping again. Міне, осы синоним болып тұр. Яғни, олар не қолданып жатыр? A heart lung resuscitator. Heart lung resuscitator. Яғни, мына жерде бізде жауабымыз heart lung resuscitator болу керек. Қарайық, мына жерде жалпы артиклді жазбаймыз. Өйткені артикль мына жерде қолданылып тұр. Я, қосылып тұр мына жерде restored through am. Және де мына жерде артикль болса, яғни мына жерде зат есім болады деген мағынада, я. Егер мына жерде артикль қолданып тұрса, артикль болса, значит, бұл жерде зат есім болады. Of болса, көбінесе зат есім. For болса да зат есім. Я болса герундим. Сол себепті мына жерде әрбін жазбаймыз, яғни артикль жазбаймыз. Көріп тұрсыз ғой, мына жерде қараңыздар, я. Мына жерде тұр, я, артикль a heart lung resuscitator. Бірақ артиклін уже мына жерде сұрақта жазып қойған. Сол себепті біз жай ғана heart lung resuscitator деп жаза саламыз. Heart дәл қалай текстте тұр, дефис арқылы жазылып тұр, дәл солай жазамыз. Heart lung resuscitator. Heart lung resuscitator. Келесі, төртінші, before the cells begin to die in the deceased body, they are preserved with the help of. They are preserved with a help of. Яғни preserve деген сөз болу керек, болмаса соның синонимдарын қараймыз. Preserve, сақтау, болмаса preserve қандай синонимдары бар? Сақтау, protect деген сөз болу мүмкін, я? Яғни осы, болмаса preserve деген сөз іздейміз, болмаса protect деген сөз іздейміз, я? Before the cells begin to die, яғни жасушалар енді өлудің алдында, in the deceased body, яғни мәйітте, they are preserved with the help of, олар сақтап қалу үшін нені қолданады? Окей. Соны қарау керекпіз, я? Okay. Preservation of this. After this, the preservation of the cells begin. Preserve деген сөз басталды. Alcor uses about... Оны басқа түсті алайықшы. Сіздерге ыңғайлы болады. Alcor uses about 16
different medications to protect the cells from dying after body function cease. яғни бұл жерде қандай жауап болады? Different medications. Okay? Көріп тұрсыз ғой, жаңағы preservation деген міне басталды. After this, the preservation of the cells begins. Жаңа сұрақтағы preservation деген сөз. және де Alcor uses about 16 different medications. Енді дәл соны жаза саламыз. The help of different medications. Жауабымыз бізде солай болады, Of different medications. Біз неге 16 деп қойған жоқпыз, өйткені біз бұл жерде тек қана сөз деді, сан деген сөз жоқ, Егерде тек қана 3 words and a number деген болса, және де сан қолдану жазу керек десе, онда сіз жаңағы 16 different medications деп жазу керек едіңіз, Мұқият тыңдаңыз, мені тапсырманы қараңыз, Оқыңыз. No more than 3 words. 3 сөзден аспау керек. 3 сөз ғана. Мына жерде сан жазу деген жоқ. Сол себепті біз мына жердегі жауаптағы 16 деп тұр ғой, 16 different medications. Біз 16 деген сөзді жазбаймыз. Тек қана different medications. Өйткені бізде сан жазу деген жоқ. Окей, ары қарай кетеміз. Енді 5-ші. The method now renders the patient prepared for. Енді мына жерде unconventional methods may be used because the patient is pronounced dead. The method now renders the patient prepared for. Patient prepared for, яғни пациенті дайын, не үшін дайын? For болса, яғни бұл жерде зат есім, я болмаса герунди болады, Окей, ары қарай қарайық. Мына жерде Alcor function says, since the patients are deceased, Alcor has the permission to use methods which may not pertain with the conventions of medical use. Soon, these patients are moved for surgery. Міне, for surgery деген сөз, For деген уже тапсырмада жазылып тұр, сол себепті бізде surgery. These patients are moved for surgery. Яғни біздің мына жердегі жауабымыз ол surgery болады. Surgery. Ал енді бір шолып кетейік. Жаңа көргеніміздей, текст үлкен болғанымен, ол текстің бүкіл барлығын қараған жоқ, яғни керек болған жоқ бізге. Бізге тек қана сол текстегі бір абзац қана керек болды. Бірақ енді әр сұрақ әр түрлі, сол себепті бүкіл текстте болуы мүмкін, бір сөзде болу, бір абзацта болуы мүмкін. Яғни алдын ала сіз біле алмайсыз. Сол себепті бүкіл тексті бір шолып шығу керексіз, Ал тексті шолып шығу үшін сізге не істеу керек, Жаңағындай бірінші ең алдымен біз осы тапсырманы мұқият оқимыз, және де мұқият болыңыздар, Мысалы, мынау тапсырмада сан қолдану деген жоқ болды, Тек қана сөз деді, 3 сөзден артық болмау керек. Ал егерде байқасаңыздар, кейбір кезде 3 words and a number деп жазып қояды, Егер санды қолдануға рұқсат болса. Сол себепті біз мына жерде different medications деген ғана қолдандық та, ал 16 деген сөзді жазған жоқпыз. Және де мұқият болыңыздар, артикльдер. Егерде сөзде артикль болса, және де сөз санынан аспай жатса, онда артикльді қолданамыз. Егер сөзде артикль болса. Ал кейбір кезде артикль алдын ала тапсырмада жазылып тұрады. Сол себепті біз екінші рет қайталап жазудың еш қажеті жоқ. Сол момент өте маңызды, Окей, және де үлкен текстпен жұмыс істеу үйрену керексіздер, яғни тексті шолып шығуында үйрену керексіз. Skimming, scamming дейді ғой. Бірақ бұл жердегі техника, ол көбінесе сол бірінші кейбірде бір-екі басындағы бір-екі сөйлемді оқисыз, соңғыдағы бір-екі сөйлемді оқисыз да, примерно бұл абзац не туралы екен, кішкене уже сондай бір информацияңыз болады. Сосын екінші, үшінші, яғни параграфтарды кішкене солай бір оқып алып, не туралы екендігін өзіңізге бір түртіп кетіңіз. Содан кейін ғана сұрақ уже енді білесіз ғой, сұрақтар не туралы екен. Сосын сол тексттен іздеу оңай болады. Және де ұмытпаңыздар, дәл осы сөздер кездесу мүмкін, я болмаса синонимдер кездесу мүмкін. Бірақ үнемі жауап текстте бар. Мына жерде жауап жоқ, тапсырма қате деген болмайды. Окей?
So, бұл енді reading үнемі практика арқылы келеді. Сол себепті міндетті түрде практика жасаңыздар. Please enjoy your study and see you soon. Hello everyone, барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз listening-тарды қарастыратын боламыз. Жалпы listening секциясын мен мысалы сіз үшін жасай алмаймын, иә? Және де listening секциясына алдын ала қалай дайындалу керек. Яғни көп практика жасау керек, яғни осындай listening, IELTS кәдімгі осы listening-ті тыңдап, осындай тесттерді шешу керексіздер. Мен сізге жай ғана осы listening-тің қандай question types-тары бар, қандай варианттары бар, қандай типтары бар екендігін, қандай түрлері бар екенін ғана түсіндіріп бере аламын. Және де шамамен примерно қалай жасау керек екендігін ғана. Бірақ ең маңыздысы, сіздерге айтып кетейін, ең біріншісі сіздерге мұқият тыңдау керек, концентрация ұстап тұру керексіздер, мұқият тыңдау керексіз, концентрация ұстап тұру керексіздер. Және де бір лайфхак айтайын, жалпы дұрыс жауапты кішкене екпінмен айтады. Яғни кішкене созып айтады. Мысалы дұрыс жауап, мысалы groups деген сөз болса, я болса reason деген сөз болса, сол сөзі кішкене созып айтады, яғни анығырақ айтады. Егер мұқият тыңдап отырсаңыздар, сіз соны байқайсыздар. Мысалы, which two are the main reasons given for the popularity of activity holidays? Main деп, яғни я болса reasons деп, яғни қай сөз дұрыс жауап, соны кішкене созыңқырап айтады, және де анығырақ айтады. Бұл енді сондай бір лайфхак, тыңдап көрсеңіз болады. Бірақ ең маңыздысы енді ол тыңдай алу. Жалпы IELTS listening 3 секциядан тұрады. Бірінші секцияда, мысалы, біреу телефон шалып тұрады, яғни біреумен сөйлеседі, яғни көбінесе ол диалог. Екінші секцияда 2-3 адам болу керек, ал үшінші секцияда, яғни 3-4 адам болу мүмкін. Мысалы, профессор біреулермен, студенттермен сөйлесіп жатыр екен. Ал және де Джек, сен не ойлап жатсың? Ал Ән, сен не ойлап жатсың деп, мысалы, Джектің айтқан, Әннің айтқаны, мысалы, Стюарттың айтқан сон барлығын, қайсы не айтқан сон барлығын білу керексіз, мұқият тыңдап отыру керексіз. Ал үшінші ол көбінесе диалог емес монолог. Бір адам, мысалы, лекция айтып жатады, я болмаса радиода интервью береді. Бірақ енді әр IELTS listening әртүрлі, бірақ көбінесе осындай үш формада кездеседі. Біріншісі ол 2 адам сөйлесу, екінші секцияда ол 3, 4, 5 адам болуы мүмкін, ал үшінші секциясы ең қиын секция, ол енді міндетті түрде дәл солай болу енді шарт емес, бірақ көбінесе солай кездеседі. Үшінші секцияда бір адам монолог оқиды, яғни лекция оқима, интервью берема, солай сияқты, жалпы секцияда, IELTS listening секциясында осындай 11 түрлі сұрақтар кездеседі. Multiple choice questions, яғни бірнеше жауап таңдау. Matching questions, яғни сәйкестендіру. Map and plan labeling, яғни картаны және де план бойынша жасау. Diagram labeling, диаграмма жасау. Form completion, форманы толтыру. Note completion, сұрақтарды толтыру. Table completion, таблицаны толтыру. Flow chart completion, flow chartты, яғни сондай таблицаны толтыру. Summary, қорытынды. Sentence completion, сөйлемдерді толтыру. Short answer questions, және де қысқа сұрақтарға жауап беру. Біріншісі міне сіздерге бір мысал ретінде, multiple choice questions-та сіздерге choose 2 letters дейді. Екі әріп таңдаңыз, A, я болмаса E. A, B, C, D, E. Және де сол неге байланысты, IELTS listening-дағы аудиоға байланысты дұрыс жауапты таңдайсыздар, Ол жерде біреу емес, бір емес, екі дұрыс жауап болу керек, яғни ең маңыздысы, ең бірінші сіз тапсырманың мұқият оқу керексіз. Сіздерге үнемі тапсырманы оқуға уақыт береді,
сол уақытта бірінші тапсырманы мұқият оқыңыз. Содан кейін ғана тапсырманы мына жердегі қандай жауаптар бар екен оқисыз да, содан кейін аудио бастағанда аудионы мұқият тыңдайсыздар. Келесі choose two letters A, B, C, D, E. Яғни дәл сондай, multiple choice дегенбіз бірнеше жауап беру керексіз. Яғни бұл жерде де екі әріпті таңдаңыз дейді. Okay? Келесі matching questions, яғни сәйкестендіру. Сіздерге мысалы аудионы сіздерге бірінші сіз не істейсіз, мына тапсырманы мұқият оқисыз. What does Jack tell his tutor about each of the following course options? Write the correct letter A, B, or C next to the questions 21 to 25. Нәжге A, я болмаса B, я болмаса C біреуін жазасыздар, мына жерлерге. Сол себепті қараңыздар, A, he'll definitely do it, міндетті түрде жасайды. He may or may not do it, мүмкін жасар, мүмкін жасамар. Ал he won't do it, ол істемейді, жасамайды. Сол себепті содан кейін аудионы береді сізге, аудионы мұқият тыңдайсыздар. Содан кейін мысалы мынау текстегі Jack менде studies жасай ма? Соны аудио тыңдап, я жасайды, я жасамайды, мүмкін жасар, мүмкін жасамар. Соны A, B, C деп жазасыз, яғни я A, я B, я C, яғни бір әріптен ғана жазасыздар. Оның барлығы енді аудиоға байланысты. Map, plan, labeling. Жалпы көбісі осы жерден шатасады, өйткені қай жерден бастауын білмейді. Бірақ аудио тыңдаған кезде айтады, қай жерде тұрсыз, нақты, мысалы сіз кіре берісте тұрсыз, алдыңызда не көріп тұрсыз. Бұл жерде right, left, оң жағы, сол жағы. North, south, east, west, яғни оңтүстікке қарай, солтүстікке қарай сондай моменттердің мұқият қарау керексіздер. Және де осы сіздерге бірінші сұрақтарды оқуға уақыт береді ғой. Сол кезде міндетті түрде мына жауаптарды қарап шығыңыздар. Bird cages, football field, plan equipment. Енді ең біріншісі маңыздысы ол тапсырманы оқисыз. Тапсырманы label the map, choose 5 answers from the box, 5 answers and write the letters A to each next to the questions 6 to 10. 6, 7, 8, 9, 10 сұрақтарға жауап беріңіз. Яғни мыналардан ішінен біреуін қабылдау керексіз. Ал мына жерде қаншама сұрақтар бар, ал бізге тек қана сол 4 сұраққа жауап беру керек. Және де бұл жерде мұқият концентрацияңызды жоғалтпау керексіз. Яғни сіз кіресіз, сол жағыңызда мындай болу керек, оң жағыңызда мындай болу деп аудиода айтып тұрады. Сол аудиоға бойынша, аудионы айтқаны бойынша, сол сілтеме бойынша жасап отырасыз. Бұл жерде енді мұқият аудионы тыңдау керексіз. Келесі plan sample дәл солай, жаңағы map сияқты, карта сияқты, планда да дәл солай. Бірінші сұрақты оқисыздар, қай жерде қандай жауаптар бар екендігін қарап отырасыздар да, және де сізге аудио айтып отырады, сол аудио бойынша осы нелерді жасап отыру керексіз. Осындай тест варианттарын жасап отыру керексіздер. Келесі listening diagram labeling sample, яғни бұл жерде сіздерге бір сурет береді, және де сол сурет бойынша сізге сипаттама береді. Мынау бұл жерде адамның қолында садағат бар, адамның қолында мысалы мындай бар, мынандай деп соны сипаттап отқан кезде соны барлығын жазып отыру керексіз. Bracer, chest guard, drawstring, fiberglass деп бәрін сол сипаттап отырады, соны үлгеріп отыру керексіз, осы нерге толтыруға. Келесі form completion, жалпы бұл өте оңай сұрақтардың бірі, көбінесе ол ең бірінші болып кездеседі. Жаңа айтқанда екі адам сөйлесіп отырады көбінесе, мысалы жерде телефонмен шалып жазып отырады, мен есімім осындай, Taylor, мен nationality, жаңағы текст бойынша тыңдап отырасыз, мысалы, қазақ, міндетті толтырып отырасыз, business to buy antique, 3 months, current address, мысалы, осындай көше, апартмент осындай. Ең бірінші нелерді оқисыз, қарап отырасыз, мына жерде name, яғни адамның есімі болу керек, nationality, мына жерде национальности болу керек, яғни ұлты болу керек, reason for visit, не үшін осылай келіп жатыр, to buy antique, арғай жалғастырасыз, current address, және де адресі, сол себепті бұл енді өте оңай сұрақтардың бірі, көбінесе ең басында болады.
Келесі note completion дәл солай complete Harry's notes using no more than 2 words. Екі сөзден артық сөз жазбау керек. Міндетті түрде тапсырманы оқимыз. Және де текстке және сізге берген аудиоға бойынша осыларды толтырасыз, иә? Окей? Ең маңыздысы бұл жерде концентрацияңызды жоғалтпай, міндетті түрде, бірақ енді практика жасау. Неғұрлым көп практика жасаңыз, соғұрлым IELTS listeningті тез жасайсыз. Бірақ көбісі ойлайды, осы IELTS listening қиын, бірақ ең оңай speaking, одан кейін listening, үшінші орында reading, төртінші орын writing. Ең қиыны ол бізде writing. Келесі table completion дәл солай, мына жердегі таблицаны толтырасыз. Table деген мынандай таблицаны толтыру керексіздер. Және де енді бұл жерде аудионы мұқият тыңдап, не туралы айтып жатқанын, мысалы course organization, points-тары қай жерде, қандай improvements-тары бар екендігін, енді оның барлығы аудиоға байланысты. Flow chart completion, бұл жерде тоже бірінші не жасау керек екен, ары қарай не жасау керек екен, оның барлығы аудиоға байланысты. Осындай flow chart-ты, осындай таблицаны толтыру керек, иә. Келесі summary completion, no more than 2 words. Бұл енді қиын сұрақтардың бірі. Мысалы, no more than 2 words. Екі сұрақтан, екі сөзден көп жазбау керексіз. Яғни екі-ақ сөз ғана жазу керексіз максимум. Бір сөз жасаңыз да болады, екі сөз жасаңыз да болады. Бірақ уже үш сөз жазуға болмайды. Бір сөз болуы мүмкін, екі сөз де болуы мүмкін, иә? Бірақ екі сөзден аспау керек. Сол себепті бұл жерде көбінесе уже бір монолог, иә? Сол мысалы бір профессор бір нәрсе туралы айтып жатыр, иә, мысалы. There are many popular fad diets nowadays. They all promise good health if you stick to the деп, мысалы, аудиода айтып жатса, соны сол аудио бойынша толтырып отырып, үлгеріп отыру керексіз, иә. Бұның барлығын үлгеру үшін сіз міндетті түрде практика жасау керексіз. Жалпы listening қиын емес, бірақ осыны бірде IELTS аудионы тыңдап отырып, бірде жазып отыруға сондай өзіңіздің сондай бір қабілетіңізді іштей ашу керексіз, және соған өзіңізді үйрету керексіз. Ондай үйрету тек қана практика арқылы келеді. Яғни аудио осы IELTS listening практикаларын жасап, осындайларды толтырып үйренсеңіз, басында қиын болғанмен, бірақ IELTS listeningті тез үйреніп кетесіз. Келесі sentence completion, no more than 2 words, міндетті түрде, иә, ең бірінші. Болды, қалай сіз ойлайсыз? Яғни екі сөзден аспау керек, яғни сіз бір сөз жаза аласыз, я болмаса екі сөз жаза аласыз, иә? Яғни оның барлығы аудиоңызға байланысты. Және де бұл аудио тыңдап отырасыз да, не туралы жазылғанын жерде енді толтырасыз. Бұның барлығы енді аудиоға байланысты. Short answer questions. Бұл оңай сұрақтардың бірі. Short, no more than 3 words. Үш сөзден аспау керек, яғни сіз бір сөз жазсаңыз болады, екі сөз, болмаса үш сөз. Ал бірақ үш сөзден аспау керек, иә? Және де жауабын жазып отырасыз. Мысалы, where did Jeff work while studying for his degree? He worked, мысалы, in diner, иә? Мысалы, столовыйда жұмыс істеді. Жалпы оның барлығы тек қана неге байланысты? Сол аудиоға байланысты. Short answer questions ол оңай сұрақтардың бірі. Және де ең маңыздысы, иә? Сұрақ, егерде андай сан берген кезде ти дегенде мұқият тыңдаңыз. Мысалы, 17, иә? 17, және де 70. Мынау 70, мынау 17. За 17 дегенде екпін сонына түседі, ал 70 деген кезде екпін, яғни ударение, біздің мысалы бірінші буынға түседі, иә? Ал 17, 18, 19 деген кезде бізде сонына түседі. Соның себепті мұқият қараңыздар, иә? Мысалы 16, 60, 17, 70. Қараңыздар. 70, 17, 60, 60, 16, 15, 50, иә? Және де сандарды, мысалы, екі сан айтқан кезде, мысалы, кейбірде double zero дейді. Мысалы, я болмаса екі сан айтып жатсам, мысалы, менің номерім 770048, иә, мысалы, 770048 десек дейді, мысалы, олар бір-біріне айтады, иә, егер нелерді номер телефоны болса, иә, телефонның номері болса. Нөлді олар 00 дейді кейбір кезде, я болса O дейді, я? O 00 деген. 7-7-ні, мысалы, олар 7-7 деуі мүмкін, я болса double 7
27 деген мағынаны білдіреді. Сол себепті 770048 деу мүмкін. Я болмаса 77 0048. Я болмаса 770048. Ол енді аудиоға байланысты. Және де IELTS listeningті жақсы жасау үшін сіз міндетті түрде практика жасау керексіз. Listeningтан, және де өзіңізді үйрету керексіз, зейініңізді жоғалтпай, ана аудионы тыңдап отырып, міндетті түрде жазып толтырып отыру керексіз, Жалпы естеріңізге салайын, бізде IELTS тапсыру үшін сізде IELTS академикта не болмаса paper-based деген сол қағазға жазу, ал кейбір кезде computer-based бар, болмаса компьютермен жазу. Компьютермен жазған кезде сіз бүкіл жауаптарыңызды печатать етесіз. Ал paper-based'та дәл сол сұрақтар бәрі бірдей, тек қана сіз компьютер емес, ал қағазға жазасыздар. Қайсы ыңғайлы, сіз өздеріңіз шешіңіз, Кейбіреулерге мысалы компьютерде мен печатать ету маған ыңғайсыз, сол себепті ол маған осылай жазбаша ыңғайлы дейді, Кейбіреулер компьютерлігі ыңғайлы, оның барлығы енді өзіңіздің қалауыңыз бойынша. So please, do not forget to practice. Міндетті түрде практика салыңыздар, әсіресе IELTS listening секциясын. Өйткені былай мен түсіндіріп бергенімен, оның барлығын сіз өзіңіз практикаға салмай, осының барлығын түсіне алмайсыз, я болмаса толтыра алмайсыз. Өйткені мен сіз үшін ана жерде аудионы тыңдай алмаймын. Ол енді сіз өзіңіздің іштей бір қабілетіңіз болу керек. Ол қабілетті өзіңіз ішіңізде таба алу үшін, яғни арғай даму үшін міндетті түрде практикаға салу керексіз. So please do not forget that practice always makes results, and we do need results. Бізге нәтиже керек. Сол себепті практикаға салыңыздар. And please enjoy your study and see you soon. Естіватсың ба? Hello everyone. Бүгінгі сабақта біз спикингқа дайындалатын боламыз. Спикингтің тақырыбы newspapers media. Ең алдымен сіздерге сөздік қорын беремін, яғни ол жерде шағын сөздік қорында терминологияларды сіздермен үйренетін боламыз. Содан кейін және де текстте қолданылатын, текстте кездесетін сөздерді қарастыратын боламыз. Содан кейін сіздерге дайындаған спикингті бірге оқитын боламыз. Okay? So, ең алдымен біздің ол сөздік қор. Accessible, қол жетімді. A freshest updates, ең жаңалықтар. A fashion trends, сән трендтері. Socialization, әлеуметтену. To disseminate, тарату. A medium of spreading information, ақпарат тарату құралы. A surroundings, айнала. Digitization, цифрландыру. Okay? Next. An abundant data, мол деректер. A threat of existence, жойылу қауіпі. A digital era, цифрлық дәуір. Authentic, түпнұсқа. To imbibe, сіңіру. Permanent, тұрақты. A validated information, расталған ақпарат. To earn the face of the people, халықтың сенімін ақтау. Okay? Ал енді текстке кірісеміз. Осы текст бірінші сіздерге асықпай оқып беретін боламын. Және де сіз осы тексті мұқият қарап, осы тексті жаттап, үнемі осындай тақырыпта спикинг кездескен кезде осы тексті қолдана алатын боласыздар. Okay, so let's get started. Асықпай оқитын боламын. I commonly get news from TV and Facebook because these two forms of media are very much accessible for me. It gives me the freshest updates about fashion trends, politics, and society in general. Social media is not
restricted to provide entertainment and socialization. In fact, it is the fastest way to get news worldwide because it doesn't require a particular process before being able to disseminate information to the public. Okay, next, келесі. Яғни бұл бір текст осылай сіздерге бөліп, сіздерге түсінікті болу үшін асықпай оқып беріп жатырмын, иә? Осының барлығы бір текст. However, newspapers are a very powerful medium of spreading information among people. Information is a very crucial thing as we need to know what is happening around us. Also, awareness of the happenings in our surroundings helps us in better planning and decision. In this age of digitization, abundant data is available on the internet. Most of the news channel and newspaper publishing houses to cope up with the trend of digitization have opened their own website and mobile application. Okay, next. Information spreads instantly via social media and websites. In this current scenario, where information is almost available real-time on the internet, the newspaper in its original form seems to face a threat of existence. However, the daily, weekly papers still hold their importance in this digital era. The newspaper is still considered as the authentic source of any information. Okay? Next. Newspapers are a great source of information that can be available at home. Each and everyone must ensure to imbibe the habit of reading newspapers in their lives. Newspapers are permanent because they have been able to earn the face of the people with its validated information. Socially, the newspaper plays an important role in the upbringing and maintaining the moral and harmony of society to a larger extent. Okay? I even surf the internet for anything and everything. I think it is the combination of internet and computer that has become an indispensable part of my life. Additionally, my job is such that I don't get much time to meet my friends in the real world. But I do make up for it by online communication, either on social media sites or using mail. I do prefer interacting with people and friends offline, but I think interacting online is a little easier. Okay? Жалпы осы спикингті, сіз спикингті да, райтингті да, спикинг және де райтинг бөлімдерінде қолдана алатын боласыздар. Okay? So please enjoy your study and see you soon. Bye bye.
Hello everyone, барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз math, яғни математика тақырыбындағы сөздік қорын үйренетін боламыз. Жалпы бұл өте маңызды тақырып, себебі бұл тақырып арқылы сіз өз деңгейіңізді жақсы деңгейге көтере аласыздар біріншіден. Екіншіден, IELTS-та көп кездесетін тақырыптардың бірі, яғни бұл сөздер көп кездеседі. Жай ғана математикада емес, мысалы, IELTS-та емес, күнделікті өміріңізде де, мысалы, шетелге шығып, неге барсаңыз, магазинге барып, банкке барсаңыз да, дәл сол сөздік қор сіздерге керек. Біріншісі, addition, қосу, addition, add дегеніміз бір нәрсе қосу деген, ал addition ол сол математикалық. Addition, математикалық қосу. Circle, шеңбер, бұл сөз бізге таныс, жалпы circle деген біз, мысалы, цирк деген сөз бар ғой, цирк деген сөзде дәл осы circle деген сөз тұр. Қараңыздар, C-E-R-K, circle, цирк. Егер циркке барсаңыздар, цирктің алаңы осындай шеңбер ретінде жасалған, сол арқылы бұрын, енді осы цирк енді пайда болғанда, осы шеңбер деп атап, осы цирк сөзін ойлап тапқан. Келесі, algebra, яғни алгебра, бұл сөз араб тілінен енген algebra деген, орыс тіліне де, қазақ тіліне де, ағылшын тіліне де, француз тіліне де бүкіл тілдерге. Ол себепті algebra дәл солай алгебра болып қалады. Angle, бұрыш. Келесі, bar chart. Мынау бізде бар деп аталады, ұзын сопақ бар дейді. Мысалы, плитка шоколада дейміз ғой, шоколадтың плиткасы, онда bar дейді, bar of chocolate, шоколадтың плиткасы. Яғни бар мынау, ал chart деген біз диаграмма. Келесі bar graph, гистограмма дейді. Дәл солай, жерде chart болды ғой диаграмма, а мынау гистограмма, яғни график, бірақ не арқылы, bar арқылы, мынау естеріңізде болса bar деп аударылады. Келесі area, область, яғни ареалы. Arithmetic, яғни арифметика. Calculator, яғни калькулятор. Chart, диаграмма. Average, орташа. Circumference, шеңбер. Мына circ деген сөз көріп тұрсыз ғой, мына жерде цирк деген сөздегі, шеңбер деген сөз. Бұл, яғни математикада да осындай феномендер кездеседі. Circumference, яғни шеңбер. Келесі axis, ось-остер өте маңызды. Бұл жерде бұл латын сөзіндегі қалыптаспаған, көпше формасы қалған, сол себепті axis, боқсаңыздар мына жерде. Ол ось болады, axis, ол остер. Axis. Column, яғни баған, колонна дейміз ғой. Column, яғни столбик. Column. Compasses, ол компас, және де циркульді да compasses дейді. Cone, конус. Formula, formulas, formally. Яғни формула, формулалар. Жалпы формула дегеніміз бізде формула. Formulas, ол американдық ағылшын, британдық ағылшын тілінде бірдей, бірақ көбінесе американдық ағылшын тілінде көпше формасын, формулаларды формулас дейді. Ал британдық ағылшын тілінде көбінесе formulae деп атайды, бірақ формулас десеңіз де болады, formulae десеңіз де болады. Жалпы қазіргі таңда британдық ағылшын тілін, американдық ағылшын тілі қатты бөлініп жатқан жоқ, өйткені енді осы жаһандандыру кезеңінен өтіп жатырмыз. Сол себепті британдық, американдық ағылшын тілі бір-бірімен араласып, екеуде бір қатар қолданыла береді бірдей. Decimal, ондық. Мына жерде көріп тұрсыз ғой, дес деген біз 10 деген мағына білдіреді. Мысалы, декабрь деген сөзді қарайық, декабрь деген сөзде деци деген сөз тұр, яғни бұл латын тілінен 10 деп аударылады. Бұрын календарь наурыздан басталады, мысалы Қазақстанда, қазақ халқында жаңа жыл жалпы наурыздан басталады еді ғой. Сол наурыздан бастасаңыздар, егер де сонда декабрь айы 10-шы ай болып есептеледі. Сол себепті бұл декабрь дегеніміз 10-шы ай деп аталуы, сол дес деген сөз 10 деп аударылады. Сол себепті decimal ондық.
Келесі decimal point, ол point дегеніміз нүкте, decimal point, яғни ондықтың бөлшегіндегі несі нүктесі, decimal point, ондық бөлшек, decimal point, мысалы 0,1, Келесі fraction, бөлшек. Біз бөлшек, болмаса дроби дейміз ғой, сол. Cube, куб. Degree, дәрежесі, болмаса степень. Мысалы, 20-дағы дәрежесі, 2-ның 20-дағы дәрежесі деп айтамыз ғой. Мысалы, 2 в 10 степени. Cylinder, яғни цилиндр. Diameter, яғни диаметрі. Digit, сан. Мысалы, digital era дейміз ғой. Сандық era. Digital era, болмаса era десеңіз де болады. Бәрібір. Digital era. Яғни сан. Digit ол сан деп отырылады. Figure, яғни фигура. Division, бөлу. Мысалы, дивизия деген сөз бар ғой. Мысалы, армияда. Дивизия дегеніміз ол үлкен армияны бөлу. Өздерінің нақты білмеймін, қалай бөлетін. Мысалы, 10-нан бөлемі, 100-ден бөлемі. Дивизияның саны қанша екен білмеймін. Бірақ division дегеніміз ол бөлу деген мағынада. Half және де halves. Жарты, жартылары, мынау жекеше формасы, мынау көпше формасы. Half және де halves. Жартысы, Math, математика. Mathematics, яғни дәл осы сөздің қысқа формасы. Жалпы mathematics десеңіз де болады, math десеңіз де болады бірдей. Graph, яғни диаграмма, график. Hexagon, 6 бұрыш. Hexa деген біз 6 деген мағынада. Maths, математика, яғни математикалар десеңіз де болады. Number, нөмірі. Geometry, яғни геометрия. Multiplication, көбейту. Жалпы мультик деген сөз білеміз ғой, мультик дегеніміз не? Мультик дегеніміз ол көп деген мағынада. Мысалы, мультикта көп осындай суреттерді, көп суреттерді бұрын, тез жылжытып көрсеткен кезде бізге қозғалып тұрған сияқты болады. Сол себепті мультик дегеніміз көп деп аударылады, яғни көп суреттер деп аударылады. А multiplication, яғни көбейту. Келесі length, ұзындығы. Numeral, сандық. Pentagon, 5 бұрыш. Жалпы осы Американың қорғаныс министрлігінің Пентагон дейді. Өйткені олардың ғимараты осындай Пентагон шеңберінде жасалған. Пента 5 деген мағынада 5 бұрыш. Келесі oblong, ұзын деп отырылады. Oblong деген сөзге ұқсайды екен, ұзын осындай кішкене сопақша ұзын деп аударылады. Oblong. Мысалы, мынау фигура кішкене oblong болып тұр, яғни не домалақ емес, кішкене ұзынша, сопақша. Келесі percent, пайыздар. Radius, radiuses, radii. Мынау радиус деп аударылады, мыналар радиустар деп аударылады. Екі формада, екеуде көпше формасы, біреу жай латын тіліндегі көпше формасын сақтап қалған. Былай айтсаңыз да болады, былай айтсаңыз да болады. Ешқандай айырмашылық жоқ. Quarter, яғни ширек. Бірден төртінші бөлігі, Quarter. Percentage, пайыз. Pie chart. Жалпы пай деген бізде ол пирог деп аударылады. Мына қарасаңыздар, үстінен қарасаңыздар, бұл пирог сияқты, Pie chart, дөңгелек диаграмма. Тура мағынасы пирог диаграммасы. Ruler, сызғыш. Semicircle, semicircle. Semi деген ол бізде жарты деп аударылады. Circle деген шеңбер, жартылай шеңбер. Геометрияда бұл semicircle деп атайтын бұрын біздің кезіміздегі оқулықтарда. Бірақ білмеймін қазір қалай айтатын. Жартылай шеңбер. Square, яғни аудан, площадь дейміз ғой. Square. Келесі pyramid, яғни пирамида. Ratio, арақатынасы. Келесі sphere, яғни сфера. Rectangle, тік, төрт бұрыш. Rectangle, тік, төрт бұрыш. Кішкене тікке онша ұқсамай тұр. Тік, төрт бұрыш болу керек. Келесі perimeter, яғни периметр. Row, қатар. Бұл сөз бізге таныс. Right angle, angle деген бізде бұрыш.
Ал right дегенбіз дұрыс, я болмаса тік. Right angle, тік бұрыш. Scale масштабы. Shape пішін. Естеріңізде болса, осы бір әншінің өлеңі бар еді ғой. I'm Ed Sheeran. I'm in love with the shape of you. Сенің пішініне мен ғашық болып қалдым, иә? Shape ол пішін. Адамның пішіні болсын, фигураның пішіні болсын, бәрібір. Square root, шаршы түбір. Root дегеніміз түбір. Square, жаңа айтқандай шаршы түбір. Table, яғни кесте. Subtraction, азайту. Субтракция, ол яғни алу деген мағынада, академ қазақ тілінде де осы сөз бар. Volume, көлемі. Sum, соммасы. Weights, ені. Add, қосу. Calculate, есептеу. Divide, бөлу. Equal, тең. Count, санау. Counter деп айтамыз ғой, counter бухгалтерия, санайтын адам. Multiply, көбейту, мультик деген сөз естеріңізге түсін. Subtract, азайту. Circular, яғни дөңгелер, circus деген сөз естеріңізге келсін. Diagonal, яғни диагональ. Even, тегіс, я болмаса тең. Mathematical, математикалық. Negative, теріс, мысалы теріс сандар, иә. Мысалы -2, -3, -4 бұл теріс сандар, иә. Odd, тақ, мысалы 3, 5, 9, яғни 2-ге бөлінбейтін сандар. Parallel, параллель бір-біріне, яғни бір-бірімен үнемі бір-біріне параллель болып тұратын, иә. Геометрия сабағына естеріңізде бар шығар. Позитив, оң саннан, саңдар, мысалы 2, 4, 6, 3, 5, яғни минусы жоқ, иә, позитив. Келесі rectangular, тік, бұрышты. Square, ауданы. Triangular, үш бұрышты. Minus, минус. Plus, плюс. Times, рет, мысалы 5 times, 5 рет, 6 times, 7 рет. Okay? So that's it for now. Please enjoy your study and see you soon. One. First, you have some time to look at questions 1 to 5. In today's lecture, I want to look at one of Australia's least loved animals, but one that has an interesting history from which I think we can learn a fundamental lesson about problem solving. While Australia is famous for its many wonderful native animals, in particular the kangaroo and the koala, it also has some less attractive animals, many of which were actually brought to Australia in the 19th and 20th centuries. First, perhaps the most well-known introduced animal is the rabbit, brought originally by the early settlers as a source of food. Another animal to be introduced by the settlers was the fox, and this was for the purpose of sport in the form of fox hunting. But perhaps the most unusual animal ever brought here was the cane toad. Here is a picture of one. It's a large, and some people would say very ugly species of toad, and was deliberately imported to this country by the sugarcane farmers in 1935 in an attempt to eradicate the beetle which destroys the sugarcane plant. So, how does the beetle do this? Well, it lives in the cane and drops its eggs onto the ground around the base of the plant. The eggs develop into grubs, and then they eat the cane roots. This, as you would expect, is far from good for the plant, and the result is, of course, that within a short period of time, the plant dies. The problems all happened because in the mid-30s, there was a serious outbreak of cane beetle, and the farmers became desperate to get rid of the pest which was ruining their livelihood.
About this time, news was trickling in from overseas about a toad, which supposedly ate the beetles which killed the cane. It was reported that this cane toad, which was native to Central America, had been taken to Hawaii, where cane is also grown, and introduced with apparent success. So, with the backing of the Queensland authorities, the farmers arranged to import 100 toads from Hawaii. The toads were then released into the cane fields to undertake the eradication of the cane beetle. As predicted, the toads started to breed successfully, and within a very short time their numbers had swollen. But there was one serious problem. It turned out that cane toads do not eat cane beetles. And the reason for this is that toads live on insects that are found on the ground, and the cane beetles live at the top of the cane plant, well out of reach of the toads. In fact, they never come into contact with each other. Now, you may well ask, how did this terrible mistake ever happen? And the reason is quite simply that the farmers were desperate to find a way of ridding their fields of the cane beetle, and so they accepted the reports that had been written, without ever doing their own research. Meanwhile, much of tropical northeast Australia is infested with the cane toad, which serves no purpose whatsoever, and experts claim that the toad is spreading south in plague proportions. The added irony is that in 1947, just 12 years later, an effective pesticide was developed which actually kills the beetle, thereby ensuring the survival of the sugarcane industry to this day. Now, as agricultural scientists, we have to ask ourselves, what lessons are to be learned from this tale? And I can think of 3 main points. Firstly, one should never rely on claims which are not backed up by evidence, i.e., in this case, evidence that the cane toad actually eats the grub of the cane beetle and thereby kills the pest. Secondly, we should look very carefully at possible effects of introducing any living species into a new environment. And lastly, one should not allow one's decision-making to be influenced by a sense of desperation, which may cloud the issue. In other words, one should always seek objective advice. That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 2. Part 2. You will hear a woman talking about health and safety when using a computer. First, you have some time to look at questions 11 to 17. Now, listen carefully and answer questions 11 to 17. Hello everyone and welcome to the second session on health and safety. And today we're focusing on health and safety when using a computer. Now, can you all gather round this workstation here? That's great, thanks. Okay now, let's look at some equipment that is specifically designed for safe computer use. Firstly, take a look at this item here. Yes, the sloped slab in front of the keyboard. Does anyone know what it is? That's right, it's a wrist rest. And it does a lot more than take up room on your desk, I can tell you. Well, what does it do exactly? In actual fact, it's specifically designed to support your wrist when you're typing or when you're using a computer mouse. Now,
the one I'm holding in my hand is made of foam rubber. Come on now, have a feel. You know you want to. Now, it's very flexible, isn't it? The padding is firm, but it also gives way when you press it, just like this. Here's another type, by the way. This one is filled with gel. Now, like the foam rubber type, it's got a firm surface, but when you press it like this, it gives way with a little spring. However, not all wrist rests are flexible like that. Some are made from hard plastic. That doesn't sound like a comfortable support for your wrist, does it? So, not to be recommended. Okay, so we know what kind of material we're looking for in a wrist rest. But what else do we have to think about before we choose one? Now, look again at the foam rubber wrist rest here. You can see that the slope of the wrist rest and the height and the width too match the front edge of the keyboard here. And there are no sharp edges. Look, it's really nice and smooth. Now, we know it's a busy time for you all at the moment. You're busy with assignments in between the hours you're spending browsing the net and going on social networking sites. Well, just think about how hard your wrist has to work. So, using a wrist rest like this one can really help in a number of ways. First of all, it helps you keep your wrist straight when you're using your computer. I'm demonstrating this now. As you can see, my wrist is neutral and straight rather than bent up and down. See what I mean? Now, it can also provide padding for your hands. It works in much the same way as a cushion, so it makes your desk much more comfortable. Now, please note, I did say cushion rather than pillow. We don't want you students to be too comfortable. Another advantage of a wrist rest is that it stops your hands from dropping off the edge of the keyboard. A wrist rest can also relieve tension and soreness in your neck and shoulders. And how does it do that exactly? Well, it removes the weight of your arm from your shoulders and neck altogether. So there are a lot of benefits, aren't there? However, most people never learn how to use a wrist rest correctly. In fact, leaning your wrists on a wrist rest for long periods can put a lot of pressure on the undersides of your wrists, just here. Now you have some time to look at questions 18 to 20. Now listen to and answer questions 18 to 20. So, to make the most of your wrist rest, it's really important to follow a few basic tips. First of all, make sure you place your wrist rest approximately 1.5 inches away from your keyboard, like this. And never ever place your wrists directly on your wrist rest. Instead, place the palm or ball of your hand on the rest. And another thing, don't use the wrist rest all the time, particularly when you're typing. Instead, your hands should be on the wrist rests during break periods, so between your typing sessions. This will avoid you putting strain on your wrists and fingers. Now, does anyone have any questions before we move on to computer glasses? That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers.
Now turns to part 3. Part 3. You will hear 3 students discussing the issue of waste deposited in space. First, you have some time to look at questions 21 to 26. Сабағыңды оқып қайсы күні жұмыс таптың ба? Аха, математика 30-cı bölüm, 5-ci topsırmam. Sen bir технология жаз. Oturuş Now listen and answer questions 21 to 26. Hey, did you manage to go to the talk by Dr. Chadwick this morning, Andy? I was there. What happened to you, Sam? My bike had a puncture. Seriously. Anyway, Ruth, I bet you took some notes. Can you fill me in? Sure. It was all about space junk. Really interesting, actually. I mean, I knew about how much rubbish humans are dumping here on planet Earth, but I had no idea how much junk there is flying around in space. Did you know that there are literally millions of pieces of rubbish orbiting the Earth as we speak? Not until now, I didn't. They reckon that around 100 tons of very small objects, like mainly dust, drops on Earth every single day. Yes, that's what she said. I thought space junk was all man-made. I can't believe they know so accurately how much is actually out there. Do they track and monitor it all the time? Yeah, they do. According to the talk, there are nearly 25,000 objects, larger than 10 centimeters in diameter, now orbiting the Earth. And what does all this space junk consist of? Isn't it all discarded parts of rockets that were either broken or left behind after space missions, like Apollo and all those spacecraft from years ago? Well, yes, but not only that. All other kinds of debris that we've dumped in space too. Anything from dead satellites to loose metal screws. There are even tiny particles of paint and liquid coolant. So who is to blame for depositing all this rubbish? Where does it come from? Well, I knew you were going to ask me that, Sam. So, hang on. You can take some of my notes if you like. Thanks a lot. That's really helpful. Here, look. Over a third, 37% to be exact, comes from Russia. But other countries are close behind. Another third, well, just under actually, 29% is from America, and then 28% is from China. Yes, but other countries, like India, are adding to the rubbish pile. And don't forget the European Space Agency also has spacecraft in orbit. That's true. We're talking serious space junk here. Pretty serious, I'd say. So come on, what do you think are the chances of something solid dropping from space onto our heads? Good question. Everyone asked that. Dr. Chadwick said at least one piece of junk falls to Earth every single day. But look at it this way. Earth is a pretty big place, so actually, the statistical chances of being hit... to 30. So are you saying I'm more likely to win the lottery? Well, just think about it. 2/3 of the Earth is ocean. That's true. But in time, almost all these pieces of rubbish will fall to Earth because the object's orbit is decreased by its gravitational pull. But the good news is that they don't cause any serious damage. You know, they can't actually survive the heat generated on re-entry. They simply burn away. But that's not always the case. There are exceptions. Chunks of the United States UARS satellite recently fell into the Pacific Ocean. The UARS satellite? It was this 6-ton satellite launched by the Space Shuttle Discovery way back in 1991.
So it had been up in space for 20 years, but stopped working in 2005. It weighed 5,700 kilos. And that's about the same as a double-decker bus, apparently. And, just check my notes. Here it is, yes. The largest of these great big chunks that fell into the sea weighed about 158 kilograms. Think of the weight of an adult gorilla, Sam, and you get the picture. A nice soft landing, then. Dr. Chadwick said, imagine a couple of washing machines tied together and travelling at 100 miles per hour, and you'll get an idea. Oh, and do you remember Skylab? That was another US space station, and it fell to Earth at least 3 decades ago, in 1979. It fell into the Indian Ocean and the deserts of Western Australia. According to what I wrote down, that particular space junk weighed 100 tons. And let's not forget Mir, the Russian space station. Mir weighed 135 tons, far, far larger than UARS, and it fell to Earth in 2001. It plunged straight into the South Pacific. All very interesting. Listen, I've got some junk of my own to sort out. My bike. That's the second puncture this week. Come on, I'll help you fix it. That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 4. Part 4. You will hear a man talking about tourism and the environment. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Бесінші Қай жақта түсіндің ба? Иә. Есеп шығарайық. Асық ату жарысына 15 бала қатысты. Барлық 15 бала жарысқа. Listen carefully to the talk and answer questions 31 to 40. Good morning, everyone. Let's make a start. Now, over the last few weeks, we've looked at some key areas in the travel and tourism module. We've already charted the origins and development of tourism, and we've also looked at the negative effects of tourism on both local communities and the environment. So, in this lecture, we're going to focus on ways in which tourists can actually benefit local people and natural areas if they travel responsibly. And this kind of travel is known as ecotourism. Now, there's no one definition of ecotourism. In fact, it can be interpreted in a number of different ways. This means it represents different things to different people. And sometimes people misunderstand ecotourism altogether. They think of it as just spending time in nature or natural areas. However, the truth is far more complex. In essence, it aims to minimize the negative impacts of tourism that we looked at earlier on in the course. Problems such as litter and water pollution, crime and so on, and, at the same time, to encourage travellers to have a positive impact on the places they visit. Now, there are many other words to describe a similar idea to ecotourism. In fact, the terms alternative tourism, sustainable tourism, or responsible tourism are often used to mean the same thing. But in fact, although the main ideas behind them are similar, there are small differences. And let's briefly look at these now. Alternative tourism
is any kind of tourism that is not mass tourism. And by mass tourism, we mean hundreds, if not thousands, of people going on, for example, their 2 weeks a year beach holidays or traditional sightseeing tours. Alternative tourism includes travel such as backpacking and adventure holidays. And the term alternative also includes ecotourism, which is what we are mainly focusing on today. Now, what about sustainable tourism? Sustainable tourism has the same ideals as ecotourism, but it isn't limited to natural areas. So, you can have a sustainable tourist experience in a city or a town. And then we have responsible tourism. What does that mean exactly? Now, basically, this involves acting responsibly and respectfully as a guest when we travel overseas. And what do we mean by respectful? Well, being respectful might involve asking permission to take photographs, or go into someone's home observing some of the customs of the local community, such as dress or making an effort to learn the language. Now, ecotourism can be passive or active. So, what do we mean by passive tourism? Well, let's think of some specific examples. A passive tourist might buy their holiday package from a company that donate part of their profits to local charities. Or a passive tourist might book environmentally friendly accommodation. This means choosing to stay in a hotel which may use solar power as a source of energy, or changes sheets and towels for their guests less frequently. Now, active ecotourism's a way for people to enjoy everything that nature has to offer, and at the same time, enable them to leave a positive mark on the environment. Now, this kind of ecotourist is sometimes referred to as a voluntourist. That's a combination of volunteer and tourist. You get the idea. Now, voluntourists prefer to experience a new place in an active way. And this doesn't mean sitting in a tourist bus or listening to a pre-recorded guide. Basically, they want to physically connect with the place they're visiting. And this includes connecting with humans and animals. Now, their approach to travel can make a real difference and can really benefit the places and the communities they choose to visit. Voluntourists often help local people construct and repair buildings. Or it could mean being willing to help a community with nature conservation. So let's think of some specific examples of this kind of work in action. Now, voluntourists have helped local communities to plant hundreds of trees and installed identifying signs in the rainforests of Costa Rica. They've also helped with sustainable food production in Cuba, and in Jamaica, they've been involved in the cleaning up of local rivers. And in Thailand, they've worked on building ecologically sustainable reforested habitats. Now, some of the work that voluntourists do also involves looking after endangered animals, like the Giant Panda Project in Japan, or the Animal Sanctuary Project in Ecuador. Now, this work doesn't just involve interacting with wildlife, but involves educating local people about the need to protect wildlife. Now, before we explore wildlife tourism in more detail, does anyone have any questions? That is the end of part 4. You now have half a minute to check your answers.
Endi sizlar dedim. Басқа есебін шығардыңдар ма аяғына дейін? Неге шығармадыңдар ма? Шығардық. Түсіндің ба бәрін? İşin ağrısını kaldım. Ama karanlık. Biraz тоқта.